Қансонарда бүркітші шығаданға. Абай Құнанбаев. Қансонарда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар андағын. Жақсы атпен тату жолдас бір ғанибет, ыңғайлы ықшам киім анша адамға. Салам етіп жолықса қайтқан ізі, сағадан сымпын қағып іш жалғанды. Бүркітші тау басында қағушы ойда, іздің бетін түзетіп андағын. Томағысын тартқанда бір қырымнан қыран құс көзі көріп самғағанды. Төмен ұстап тілгөлеп құтылар деп, қанды көз қайқаң қағып шықса аспанға. Көре тұра қалады қашқан түлкі, құтылмасын білген соң құр қашқанға. Аузын ашып қуақтап, тісін қайрап, ода талас қылады шыбын жанға. Қызық көрер көңілді болсаншылар, шабар жерін қарамай жығылғанға. Қырақ пышақпен қыржындап тұрған түлкі, ода қосыл жау емес қыран панға. Сегіз найза қолында көз аудармай, батырды аял қылма дертен таңға. Қанат, құйрық суылдап ысқырады, көктен қыран сорғалап құйылғанда. Жақшылық етіп екеуі айқасады, жеке батыр шыққандай қан майданға. Біреу көк, біреу жер тағысы, адам үшін батысып қызыл қанға. Қара аппақ бүркіт, қара түлкі қызыл, ұқсайды қаста сұлу шомылғанға. Қара шашын көтеріп екі шынтақ, ода бүлк-бүлк етпей ме сипағанда.